өңірімізде тағы жол ақылы болмақ көлік министрі республикалық маңызы бар Павладар қалбатау жалпыға ортақ пайдаланудағы автомобиль жолын ақылы негізде пайдалану туралы бұйрыққа қол қойды республикалық маңызы бар омбы майқапшағай тас жолының павлодар семей қалбатау учаскелері ақылы болады ақылы жолдың жалпы ұзындығы төрт жүз елу үш шақырымды құрайды жолды ақылы негізде пайдалану мерзімі жиырма жыл он тоннадан он бес тоннаға дейінгі жүк көліктері үшін екі мың алты жүз жиырма алты теңге он бес тоннадан жоғары жүк көліктері үшін үш мың екі жүз сексен үш теңге он алты орындық автобустар мен екі жарым тоннаға дейінгі жүк көліктеріне алты жүз елу алты теңге төлеу қажет отыз екі орындық автобустар және бес жарым тоннаға дейін жүк көліктеріне бір мың үш жүз он үш теңге отыз екі астам орынды автобустармен теу сыйымдылығы он тоннаға дейінгі жүк көліктеріне бір мың тоғыз жүз алпыс тоғыз теңге он бір бірінші категория жолдардан басқа ана біз жылдың соңына дейін екінші және үшінші ә, санаттағы жолдарға әна, жүк көліктеріне арналған ақы алу ә, жүйесін енгізу бізде жоспарланып отыр бұл жаңағы омск омсктен павлодарға дейін павлодардан семей арқылы қалбатауға дейін оның жаңағы жалпы құны мынау бүгінгі күнді екі мың он жылы бекітілген тарифке сәйкес белгіленіп отыр бұл ретте ақылы жол учаскесімен іргелес күнделікті жүретін көлік құралдары үшін арнайы тариф енгізілген оны бір жылда немесе ай сайын төлеуге болады осылайша ай сайынғы төлем құны бірден бес айлық есеп көрсеткіші мөлшеріне дейін ал жылдық ақы көліктердің жүк көтеру көлеміне байланысты он екіден алпыс айлық есеп көрсеткіші мөлшерінде болмақ бұйрық екі мың жиырма үшінші жылдың сегізінші қазанында күшіне енеді жанасыл серікбол ертіс ақпарат